Қыстық бастаулар 2021. Бүгін қаладағы ЕС 164-6 түзету мекемесінде спорттық шара ұйымдастырылды. Жазасын өтеп жатқан қыз-келіншектер жеті түрлі эстафеталық ойынға қатысып, өзара сайысты. Толығырақ келесі бейне материалда. Бұл ЕС 164-6 түзету мекемесі. Мұндағы қыз-келіншектер бүгін қыстық бастаулар 2021 іс-шарасына қатысып жатыр. Олар үш топқа бөлініп, жеті спорттық бағыт бойынша сынға түсті. Дені эстафеталық ойындар. Тәрбиелік мақсатта өткізіліп жатқан шараға Зарина Спенбетова да қатысып жатыр. Айтуынша спортқа икемі бар. Требует, конечно, очень много сил затратить. Көп күш жұмсауға тура келуде. Өзім спортқа жақын адаммын. Әсіресе секіру мен жүгіруден. Күнделік өмірлерінде еш өзгеріс бола қоймайтын мұндағы қыздар үшін есте қаларлық күн деп ойлаймын. Спорттық шара түзету мекемесінде алғаш рет өтіп жатыр. Көбінесе интеллектуалдық және өнер додалары ұйымдастырылатын көрінеді. Жасақ бастығы Тана Қазжанованың айтуынша, бүгінгі шараны өткізуге осындағы жазасын өтеушілер қолқа салған екен. Еш 164-6 мекемесінде сотталғандар арасында салауатты өмір салтын қолдау мақсатында қыстық бастаулар 2021 атты іс-шарасы жоспарланып өткізілу барысында. Іс-шараның өткізілуіне сотталғандар арасында белсенділік байқалғаннан кейін әкімшілік тарапынан керекті қолдау көрсетілуде. Нәзік жандыларға мұнда тәтті дәмдіге толы дастарханда жайылған. Ыстық шай ішіп, жылынып, тәтті тоқаштармен жүрек жалғауларына да болады. Қазіргі таңда мекемеде 200-ден астам қыз-келіншек жазасын өтеуде. Алтынай Қазиқан, Алдияр Айтбаев, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.